армысыздар, сіздермен киномен. Бүгін біз Дюна атты фильмге шолу жасаймыз. Видео басталмас бұрын сізден арнаға жазылуыңызды сұраймын. Өйткені видеоны 97%-дан астам көрермен арнаға жазылмай көреді. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Сіз үшін бірер секунд, ал мен үшін үлкен қолдау. Ал біз бастаймыз. Космостық гильдияның құрылғанына 10191 жыл өтті. Ғаламда үлкен өзгерістер болды. Адамдар космосты бағындырып, планеталар арасында еркін қозғалып жүр. Кейбір планеталар ақсүйектер үйіне тиесілі. Ал олардың басшылары герцогтар мен барондар Шаттам Корем 4-ші падишахқа бағынады. Бүткіл галактика арасында шөлейтті планета Аракис аса қатты беделге ие. Бұл жер меланж шығаратын жалғыз жер. Бұл өте құнды зат. Жұмбаққа толы меланж космоста сапар шегуге әрі кәрілікті тежейтін зат. Оны тек Аракистің жер қойнауынан алуға болады. Бұл планета кедей, тұрмысқа жарамсыз. Бұнда құм мен қатты қызған күн. Бұған қарамастан планета бүткіл галактикадағы ең бағалы болып саналады. Барлығы Аракисті өз меншігіне алғылар келеді. Ал оның жергілікті тұрғындары фремендер болып саналады. Тұрғындар қауіпті климатқа жақсы үйренген. Фремендердің бірі Чани есімді қыз фильмнің басында Аракисті ұзақ уақыт беделді Харкон әулеті билегенін айтады. Бұл адамдар жергілікті халыққа қатыгез болған. Қарсылық көрсетуге болмайды. Олар императордың атынан халықты басқарады. Күтпеген жерден император Харкондарды Аракистен шығару туралы бұйрық берген. Чани император бұл жерге басқа біреуді жіберіп, планетаның байлығын құныға алатынына сенімді. Бұл жер Каладан планетасы, Атрейдистардың үйі. Бұл Атрейдистардың герцогі мен Джессика ханымның баласы. Қайталана беретін қорқынышты түстен оянады. Сосын жігіт анасымен таңғы ас ішеді. Анасы өте беделді Бене Кесерет орденінің мүшесі. Ол орденнің мүшелері өте қабілетті адамдар. Джессика адамдардың миына кіріп әсер ете алады. Бұндайға баласын кішкене күнінен үйреткен. Пол түсінде болатын жағдайларды көре алатын қасиетке ие. Полдың әкесі Атрейдистардың басшысы герцог Лето император Шаттам жіберген елшілікті қарсы алуда. Император Атрейдистар Аракистегі Харкондарды алмастыруды бұйырған. Енді Лето мен жауынгерлері Аракистегі шөлейттен қазба байлықты жинағанын қалайды. Герцог бұл хабарға алаңдаулы қарайды. Бірақ таңдау жоқ. Ол бұны қабылдайды. Лето жүзігімен мөр басып, бұйрықты орындайтынын жеткізеді. Атрейдистар шөлейт планетаға аттануға дайындалады. Сарбаздар арасында Полдың досы Дункан бар. Пол оған Аракистен оның өлімін көргенін айтады. Бала сарбаздармен бірге баруға талпыныс білдіреді. Бірақ Дункан бәрі жақсы болады, сені Аракисте күтемін дейді. Сарбаздар жаңа мекенге Пол мен отбасы келгенше бәрін дайындауға ерте аттанады. Бала мен әкесі сырласып келеді. Лето қазба байлықты алып байып кету ойында жоқ екенін айтады. Герцог Аракис тұрғындарымен достық қарым-қатынас құрғысы келеді. Бұл барлық беделді үйлерді татуластыратын бірінші қадам болмақ. Кейінірек Пол жауынгерлік өнерге Халик ұстазымен жаттығады. Ұрыста олар денелерін қорғайтын құрылғымен жаттығады. Халик ханзададан Аракисте мұқият болуын сұрайды. Өкпелі Харкондар шабуыл жасауы мүмкін. Біз Харкондардың Геди Прайм планетасына ауысамыз. Барон Владимир Харкон және жиені Раббан сарбаздарын Аракистен шығаруды талқылайды. Раббан императорды құнды планетадан шығарған үшін жазғырады. Кейін жігіт император не үшін олай жасағанын білгенде қатты таңғалады. Падишах император көркейіп келе жатқан Атрейдистарды қызғанады. Олардан қауіп күтеді. Ол герцог Лето мен сарбаздардың көзін құртпақшы. Сол уақытта Каладанда Джессика Полды оятып дәрігер Веллингтон Юге қаратуға апарады. Сосын ол үлкен аналары Гай Елена Махиянға апарады. Кемпір баланың көретін түсі жайлы біледі. Ол сонша уақыт күткен адамы осы ма, соны анықтағысы келеді. Ол балаға сандықшаға қолын салғызады. Қинаудың арқасында оның сабырлығын әрі ашуын тию қабілетін тексермекші. Пол сынақтан сәтті өтіп, Махиямға түсін жайлы айтып береді. Кемпір кеткесін Джессика Полға Бене Кесерет ұйымы жайлы айтып береді. Орден білдірмей империяны жылдар бойы басқарып келеді. Мыңдаған жылдар бойы олар галактиканы басқаратын күшті іздеуде. Оның үстінде Аракисті бітпейтін бұрғылаудан құтқарғысы келеді. Келесі күні әке-шешесі мен Пол Аракиске аттанады. Оларды фремендер күтіп алады. Фремендер Полды құтқарушы деп үміттенеді.
Пол бөлмесінде Аракистегі үлкен құмдық құрттар жайлы ақпарат біледі. Кенеттен үлкен масаға ұқсас аңшы робот пайда болады. Жылдамдығы мен қырағылығының арқасында оның көзін құртады. Тексерулер кезінде Харкондардың сарбазы ханзаданы өлтіру үшін қабырғада жасырылған екен. Кейін Харкондардың бароны көрікпел Махиамға кездесуге келеді. Ол Атрейдистарға қарсы жоспарын біледі. Бароннан Джессика мен Полды өлтірмеуін сұрайды. Ол келіседі, бірақ ойында барлығының көзін құрту тұрды. Аракисте шенеуліктер қазба байлықты алу жөнінде кеңес өткізеді. Харкондар жұмысты тежеу үшін құрғыларды құртып кеткен. Кейінірек Пол Дунканмен кездеседі. Сарбаз ханзадаға 4 апта фремендердің қорғанысында болғанын айтады. Ол жерде көп нәрсеге үйреніп, фремендердің көсемі Стильгармен танысқан. Ол да жаңа басшысымен танысуға келген. Бұл кездесуде герцог Атрейдистармен жұмыс істеуге ұсынады. Стильгар бас тартады. Дегенмен екі халықтың басшылары тіл табысады. Келесі күні герцог қазба байлықты бақылауға өзі барады. Олар жергілікті эколог доктор Лите Кайнспен танысады. Ол костюмдердің қорғанышын тексеріп көреді. Полдың киімін тексеріп, бала фремендердің қалай киінетінін біледі дейді. Әйел өсиетті есіне түсіреді. Олардың құтқарушысы басқа планетадан келгеніне қарамастан жергілікті халықтың әдет-ғұрпын біледі. Кайнс бала таңдаулы адам екеніне сенімді. Ұшақпен бақылап жүрген олар комбайнға келе жатқан алып құртты байқайды. Көлікте 21 адам жұмыс жасайды. Құтқару тетігі сынып қалған. Адамдарға үлкен қауіп төніп тұр. Лето команданы алып құрттан құтқарып үлгереді. Сол жерде Пол қазбаға толы құмды иіскеп, Фремен қызды тағы елестетеді. Қайтып келгенде оның басы әлі айналып тұрады. Бірақ Юэ дәрігер бұл тек аллергия дейді. Пол Джессикаға аяғы ауыр екенін айтып таң қалдырады. Оны өзі де сезбеген. Келесіде біз Харкондар мен Сардаукарлардың сарбаздары Атрейдистарға шабуыл жасауға дайындалып жатқанын көреміз. Сардаукарлар өте қатыгез болып келеді. Оларға ешкім қарсы тұра алмайды. Сол уақытта Аракисте Юэ дәрігер Полға дәрі әкеліп береді. Дәрігер баронға сатылып кеткен. Бұл ұйықтататын дәрі еді. Герцог пен Джессика да дәрі алған. Бірақ Лето жұмысым көп деп ішпеген. Түнде жаулары шабуыл жасайды. Герцог бұны бірден түсінбейді. Оны артынан Юэ дәрігер оқ дәрімен атады. Дәрігер үйдің қалқанын өшіріп тастап, жауды ішке кіргізеді. Олар көп болғандықтан жеңіске жетеді. Лето есін жияды. Юэ оған барон әйелін ұрлап бопсалағандықтан айтқанын орындауға тура келгенін айтады. Летоның жүзігін Полға беру үшін шешіп алады. Сосын Летоның бір тісін улы капсулаға алмастырып, барон жақындағанда тістеп жаруын сұрайды. Сол уақытта Сардаукарлар Пол мен Джессиканы шөл далаға өлуге тастап кету үшін ұстап алады. Пол корабльде оянып, байлаулы тұрған шешесін байқайды. Джессика адамның санасына кіріп, айтқанын істете алады. Солай екеуі күштерін пайдаланып, ұрлаушыларды өлтіреді. Кабинадан олар дәрігер қалдырған затты табады. Енді олар шөл далада тірі қалу керек. Есінен айырылған Летоны баронға келеді. Дәрігер әйелін босатуын сұрайды. Бірақ жауыз Харконнен дәрігерді өлтіреді. Барон Летоға тұқымың бүгін құрыйды дейді. Сол сәтте Лето улы капсуланы жарып, бөлмедегі адамдардың барлығын улы газбен өлтіреді. Пол мен Джессика шатыр құрады. Олар дәрігердің хаты мен герцогтың жүзігін табады. Олар оның ендігі тірі емес екенін түсінеді. Келесі күні Дункан Кайнске келіп, Джессика мен Полды табуына көмектесуін сұрайды. Сол уақытта Харкондардың сарбазы улы газ тараған бөлмеге кіреді. Ол жерден баронның тірі екенін көреді. Владимир қалқанды қолданып тірі қалған. Шөл далада Пол бағалы затты тағы иіскейді. Жігіт келе жатқан қасиетті соғысты көреді. Әрі өзі сол соғыстың ортасында жүр. Өлімнің көрінісі Полды қатты қорқытады. Шешесі оны жұбатады. Бірнеше күннен кейін бала әкесінің жүзігін киіп, Атрейдистардың герцогі деген атақты алады. Кейін оларды Дункан тауып, жаңа басшысының алдында тізе бүгеді. Сосын Кайнс үшеуін қауіпсіз жерге апарады. Бұл ескі станция. Аракисті сумен қамтамасыз ету керек еді. Бұл жоспар жүзеге асқанда құмды шөлейт жұмақ қайналар еді. Бірақ құмдағы байлық табылып, барлық күш соны алуға жұмсалған. Кейін Сардаукарлар қашқындарды тауып шабуылдайды. Дункан оларды қорғап жатып мерт болады. Үшеуі қашып үлгереді. Джессика мен Пол орнитоптерге отырып қашпақ болады. Кайнсты ұстап алады. Өлер алдында ол құмды ұра бастайды. Солай ол үлкен құртты шақырады.
барлығы бірден оның жемтігіне айналады. Пол мен Джессиканы қуа бастайды. Бала дәл дауылға қарай ұшады. Қуғыншылар олар тірі қалмайды дейді. Сол уақытта Харкондардың басшысы денсаулығын түзетіп жүреді. Оған Раббан келіп, Лето мен отбасы өлді дейді. Қуанған барон Фремендерді өлтіріп, байлықты жинай бастауын тапсырады. Пол мен Джессика тағы шөл далада қонады. Олар Дистикольбаны киіп, Фремендерді іздеуге аттанады. Пол үлкен құртты жақындатпай қалай жүру керек екенін біледі. Анасы да оған үйретеді. Бірақ оларды барабандық құмдар қапыға қалдырады. Алып құрт оларды бәрібір табады. Олар жартасқа қарай жүгіреді. Кенет құрт басқа дыбысқа мән беріп кетіп қалады. Бұл дабылмен алдартқан Фремендер еді. Енді олар бөтен адамдарды қоршап алған. Олар екеуін өлтірмекші. Стилгар адамдарын тоқтатып, Пол таңдаулы адам екенін айтады. Сол кезде Полдың елесі болып жүрген қыз өзін Чани деп таныстырады. Бірақ Джанис оларды қабылдамай жекпе-жекке шақырады. Фремендердің дәстүрі бойынша біреуі өлу керек. Пол оны оңай жеңеді, бірақ бірден өлтіргісі келмейді. Бірақ таңдау жоқ, ол бірінші рет адам өлтіреді. Фремендер өлінің денесін алып тұраққа қайтады. Пол мен Джессика да қосылады. Пол алыстан үлкен құртқа отырған адамды байқайды. Чани бұл тек бастамасы дейді. Дәл осылай фильм аяқталады. Біз фильмнің екінші бөлігінің жарық көруін асыға күтеміз. Арнаға жазылып лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздермен Киномен.